Мен Тараз қаласы номері 35 орта мектебінің 1 А сынып оқушысы Төлебаева Айзере Жүгінісқызымын. Сынып жетекшім Алиева Шынар Үкіметқызы. Абай Құнанбаев «Қыс» өлеңі. Ақ киімді денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды. Үсті-басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік аяз бен қар, кәрі құдаң қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген ошарайтып, аязбенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілкісе қар жауып масаң болды. Бурадай бүрік сарқытып долданғанда, алты қанат ақ орда шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар беті қолы домбығып үсік шалған. Шидеммен тон қабаттап киген малшы бет қарауға шыдамай теріс айналды.